Өңірде ауыр санаттағы қылмыстар біршама азайды. Айталық облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында 2022 жылы 46 қылмыстық іс қаралса, былтыр 34 іс тіркелген. Дегенмен шалыс қадам басып жаза арқалаған жандардың қатары азаймайды отыр. Әсіресе жасөспірімдерге қатысты зорлық-зомбылық әрекеттер мен қасақана кісі өліміне қатысты қылмыстық істер азаяр емес. Жалпы өткен жылы 67 адамға қатысты сот үкімі шықты. Соның ішінде 40 сотталушы аса ауыр санаттағы қылмыс жасаған үшін темір торға тоғытылған. Көбінде алкоголь мен есірткі затын пайдаланып жаза басқан жандар көп. Статистикалық мәліметтерге қарағанда 2023 жылдың 12 айында 73 адамға қатысты 36 қылмыстық іс келіп түскен. Ол 22 жылдың 12 айымен салыстырғанда, өткен жылмен салыстырғанда 7-ке азайғаны байқалады. Яғни 42 іс келіп түскен 22 жылы. Осы статистикалық мәліметтерге егер талдау жасалатын болсақ, негізінен істердің санаттарын ішінде көп түсетін санаты мына адам өлтіруге әрекетіне байланысты. Яғни қылмыстық кодексінің 99-шы бабына байланысты адам өлтіру қасақана 22 жылдың 12 айында 15 іс қаралса, 23 жылдың 12 айында 14 іс қаралған, яғни бір іске ғана азайып тұр.